Жусан топының активтері елге қайтарлады. Қаржы ұйымының қаражатын Қазақстан өзі басқару керек. Бас прокуратураның ресми сайтында бүгін осындай ақпарат жарияланды. Былтыр құзырлы орган Жусан банкінде арнай тексеріс жүргізіп, капиталдың шет елге жөнелтілгенін анықтаған еді. Салдарынан қаражатын осы банкте ұстайтын Назарбаев университеті мен Назарбаев зияткерлік мектептерінің мүддесіне қауіп төнді. Сондай-ақ Назарбаев қорының өкілдері де аталған мәселе бойынша прокуратураға арыз берген. Осылайша қазір бас прокуратура тиісті жұмыстарды жүргізіп жатыр. Ал тексеріс банктың қызметіне еш кедергі келтірмейді. Ол қалыпты жұмысын жалғастыра береді.